Ал Балқаш қаласының тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің жетекшісі саунада ішімдік ішіп, отырыс соңы төбелеске ұласқан. Алабай ауданының ветеринария бөлімінің басшысы болса, қызметтік көлікті жеке басының жұмыстарына пайдаланған. Облыстық әдеп кеңесінің мүшелері қос мемлекеттік қызметкерлердің тәртіп бұзу фактілері бойынша жиын өткізіп, жаза тағайындады. Я повел себя пассивно, не стал спорить, допустил критику в свой адрес. Посчитал, что не могу ущемлять права граждан на обращение в государственные органы. Қызметтік көлікті жеке мақсатына пайдаланған Абай аудандық ветеринария бөлімінің басшысы Саят Жарқынбеков тағылған айыппен келіспей отыр. Сөзінше жанар жағармайтта көлікті де жұмыс бабымен мақсат түрде қолданған. Алайда шенеунік осыған дейін де мемлекеттік мүлікті өз мақсатына пайдаланған үшін ескертіп алған көрінеді. Жарқынбековтың қызметтік құзыретін асыра пайдаланатындығын қарамағындағы жұмыскерлер де жасырмай отыр. Мәселен, жанар жағармай талонын беруді талап етіп, бұйрықты орындаудан бас тартқандарды мен ауданда бәрін шешемін деп қорқытатын көрінеді. Басшының бұл сөздерін қоластында қызметкерлер аудио жазбаға түсіріп талған. Обратились более 15 человек. Бізге 15 астам адамнан шағым түсті. Оның өзі қызметін асыра пайдаланып, мемлекет дүниесін жеке жұмыстарына заңсыз пайдаланғаны айтылған. Сондай-ақ шағымданушылардың нақты дәлелдері мен кінәсі дәлелденіп отыр. Ал Балқаш қаласы тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімінің басшысы Әнуар Сәмиев болса, әріптестерімен бірге саунада да ішімдік ішкен. Көңілді отырыстың соңы төбелеске ұласқан. Алайда бөлім басшысы жанжалға араласпағандығын айтып ақталды. Бүгінде аталмыш іс бойынша тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Әдеп кеңесінің мүшелері Әнуар Сәмиевке мемлекеттік қызметкерге тән этиканы бұзған үшін тиісті жаза тағайындау ұсынылды. Балқаш қаласының тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы автомобиль жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімінің басшысы Сәмиевке қатысты. Сондай-ақ Абай ауданы ветеринариялық бөлімінің басшысы Жаркенбековке қатысты тәртіптік істер қаралған болатын. Әдеп жөнінде кеңестің отырысында тәртіптік теріс қылық жасалғандығы дәлелденіп, аталған тұлғаларға қатаң сөгіс түріндегі тәртіптік жаза қолдану ұсынылды. Әдеп кеңесінің мүшелері мемлекеттік қызметкерлердің тәртіп бұзу фактілерінің алдын алмаған аудан әкімдіктерінің басшыларын кінәлады. Себебі шенеуніктерді тәрбиелеу жұмысы жолға қойылмаған. Облыстық мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің басшысы Жандос Сәрсенов қазіргі таңда әкімшілік жазаның өтеуі де аз емес екендігін айтады. Сондықтан әрбір мекеме басшыларының өз қарамағындағы қызметкерлеріне қызметтік әдепті қатаң сақтауды ескертуді тапсырды. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.